фобия – түрлі жағдайда қайта-қайта пайда болатын қорқыныш. Мұндай кезде адам мазасызданады, тамырдың соғуы ұлғайып, демалысы жиілеуі мүмкін. Бүгін сіздерге ең жиі кездесетін фобия түрлерін ұсынамыз. Акрофобия немесе биіктен қорқу әлемдегі ең жиі кездесетін фобия түрі. Бұл негізі қалыпты жағдай, алайда биіктен қорқу қаупі сізді жиі мазаласа, қалыпты және тыныш өмір сүру үшін бұл фобиядан құтылудың жолын іздеңіз. Ұшақпен ұшудан қорқу немесе аэрофобия. Бұл әлемде адамдар арасында ең кең таралған фобиялардың бірі. Ұшудан қорқу әдетте ұшу кезінде апатқа ұшырауымыз мүмкін деген ойдан туындайды. Аэрофобиядан арылудың бір жолы ұшақпен ұшу барысында жаман ойдан аулақ болыңыз. Клаустрофобия ең көп таралған және белгілі фобиялардың бірі. Бұл жабық кеңістіктен қорқу деп те аталады. Бұған бір мысал, кей адамдар лифт секілді тар кеңістіктен қорқады. Яғни бұл фобия сыртқа шығуға мүмкіндік жоқ деген үрейден туындайды. Глоссофобия – бұл көпшілік алдында сөйлеуден қорқу. Мұндай қорқыныш адамдар арасында ең жиі таралған. Егер сіз көпшілік алдында сөйлеуден қорқып ұялсаңыз, бұл фобияны жеңудің бір жолы айна алдында тұрып, қатесіз сөйлеп үйреніп, тәжірибе жинақтасаңыз болады. Арахнофобия – өрмекшілерден қорқу. Бұл жануарларға байланысты ең көп таралған спецификалық фобия. Арахнофобиясы бар адамдар өрмекшіні көрген сәтте тыныс алуы ауырлап, басы айналып, қорққанан кекешеніп сөйлеуде мүмкін. Скатофобия – қараңғыдан қорқу. Бұл қазіргі кездегі ең кең таралған фобиялардың бірі. Ол көптеген адамды кездеседі. Мұны жеңу үшін жиі-жиі жалғыз қараңғы бөлмеде қалып үйренген жөн. Сондай-ақ үрейлі әңгімелерді тыңдамауды үйреніңіз. Себебі жалғыздықта есіңізге түсіп, фобияңыз күшейе түседі. Қорқыныштан түр-түрі болғанымен, оны жеңудің жолы өз қолымызда екенін естен шығармайық.